Балакай, Түркі мемлекетінің даңқты қолбасшысы, Күлтегіннің әскерінде миллион сарбаз болғанын білесің бе? 716 жылы бірге қаған таққа отырғанда, оның туған інісі Күлтегін әскер басы болып бекиді. Күлтегін әскер басы болған 15 жыл Түркі мемлекетінің ең айбыны асқан дәуірі болып тарихта қалды. Күлтегін дүние салған соң, бауырының қазасына қабырғасы сөгілген бірге қаған, оны мәңгі есте қалдыру үшін құлыптасқа түркі елінің тарихын, Күлтегіннің ерлігін ойып жаздырды. Күлтегіннің сол көктасының көшірмесі бүгінде елордамыз Астананың төріне әкелінді.